Күдіктіден жауап алу барысында ол 2013 жылғы 20 маусым күні сағат 9:50-де ұялы телефонынан Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының қабылдау бөлмесіне телефон шалып, өзін Дима есімді азаматпын деп таныстырып, CNPC басшылығын жаңа ғимарат салу кезінде істеген еңбегіне 500 мың ақш долларын талап еткен болатын. Талабы орындалмаған жағдайда ғимаратты салып жатқан кезде өзі сол ғимараттың сүйегіне орнатқан жарылғыш затты іске қосатындығын айтты. Қазіргі таңда күдікті өз кінәсін толығымен мойындап отыр. Айғақ заттар ретінде одан Nokia маркалы 2 ұялы телефон тәркіленіп, қылмыстық іске айғақ зат ретінде тіркелді.